Республикалық бюджеттен бөлінетін мақсатты трансферлер мен несиелерді қосқанда өңірдің алдағы 3 жылдық бюджеті 79,13 миллиард теңгені құрайтын болады. Бұл бұған дейінгі жылдармен салыстырғанда 8 миллиардқа артық. Бүгін облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында өңірдің 2020-2022 жылға жоспарланған бюджет нақтыланды. Облыстың үшілдық бюджет жоспары өңірдің әлеуметтік және экономикалық саясатын дамытуға мүдделі. Бюджетті нақтылау мемлекет басшысының жолдауында жүктелген міндеттердің бірі. Өңір бюджеті экономикалық өсімді қолдай отырып, шағын және орта бизнесті дамытуға, аграрлық секторды арттыруға, елді мекенді ауызсумен қамтамасыз етуге және тұрғын үй құрылысы мен көліктік инженерлік инфрақұрылымды дамытуға бағытталған. Ағымдағы жылы облыстық мәслихаттың 2016 жылғы 12 желтоқсандағы шешімінің әрекеті аяқталады. Онымен 2017-2019 жылдарға арналған бюджеттік субвенциялар мен алымдар көлемі бекітілген. Осыған байланысты 2020-2022 жылдарға арналған жалпы сипаттағы трансферттердің жаңа көлемі белгіленеді. Республикадан бөлінетін мақсатты трансферлерді қосқанда облыстың келер жылғы бюджеті 22,16 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл биылғы жылмен салыстырғанда 4% артық. Ендігі жылы өңірдің жеке кірісі 33 миллиард теңгеге жоспарланған. 2021 жылы 40,18 миллиард, ал 2022 жылы 42,16 миллиард теңгеге жоспарланды. Түсімнің негізгі бөлігі кіріс және әлеуметтік салықтардың есебінен, дейді мамандар. Әлеуметтік экономикалық даму болжамына сәйкес өңірді алдағы 3 жылдық кезең ішінде дамытудың негізгі бағыттарын айқындайды. Бюджет кірістер мен шығыстар бойынша теңдестірілген, нақты және барлық қабылданған әлеуметтік міндеттемелердің орындалуын қамтамасыз етеді. Атап өтерлігі, еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев 2018 жылғы жолдауында білім, әлеуметтік қорғау, мәдениет және спорт саласы қызметкерлерінің еңбекақысын көтеру туралы тапсырма берген есімізде. Осыған орай аталған сала мамандардың жалақысын өсіру мақсатында бюджеттен 16,1 миллиард теңге қарастырылған. Экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы басшысының баяндамасын тыңдаған депутаттар алдағы 3 жылдық бюджет жоспарын бірауыздан мақұлдады. Есенбек Санатұлы, Юрий Белевский, Ертіс, ақпарат.